Бүгінде Түркістан облысының аудан қалаларын дамыту стратегиясын бекіту жұмыстары қолға алынған. Осы мақсатта Сарыағаш ауданын дамыту жоспары талқыланды. Облыс әкімі Сарыағаштың әлеуеті толық қолданылмай отырғанын айтып, аудан әкімі мен басқарма басшыларына жұмысты жүйелеуді тапсырды. Ауданды дамыту жолындағы басым бағыттар, өндіріс орындарын көбейту, туризмді дамыту, ауыл шаруашылығында жаңа технологияларды қолданып, өнімділікті арттыру. Сарыағаш ауданы әкімінің айтуынша, ауданды дамыту жоспары жан-жақты сараланып, барлық сала зерделенген екен. 2030 жылға дейінгі даму жоспарына сәйкес, ауданда 139 жобаның тізімі жасалыпты. Құны шамамен 144 миллиард теңге болатын жобалар арқылы 4663 жаңа жұмыс орны ашылмақ. Оның ішінде өнеркәсіп саласында 51, туризм саласында 25, ауыл шаруашылығында 31, құрылыс саласында 17 болса, қызмет көрсету саласында 15 жоба жоспарланған екен. Жаңбырлатып суғару технологиясын дамыту отырып, ауыл шаруашылығын дамыту, халық санының жыл санап артуы, жұмыс күшінің жеткіліктілігі, одан кейін Дарбаза Мақтаарал темір жолы басталып жатыр. Келесі жылдан бастап Сарыағаш айналма жолы салынайын деп жатыр. 139 жобаны жүзеге асырамыз деп жоспарлап отырмыз. Жалпы құны 144,2 миллиард теңге. 4663 адам жұмыспен қамтылады деп отырмыз. Осы 139 жоба жүзеге асатын болса, жергілікті бюджетке 825,2 миллион теңге түседі. 51 жобаны іске қоссақ деп жоспарлап отырмыз. Жалпы құны 67,7 миллиард теңгені құрайды. Бұл жерде 2592 жұмыс орны ашылады деп отырмыз. Аталған жобалар аясында Сарыағаш индустриалды аймағында жеңіл өнеркәсіп, жиһаз өндірісі, кілем, пластмасса және резеңке бұйымдарын өндіру жобалары жүзеге асады деп жоспарлануда. Әлия Құралбек, Бағдаулет Кемпірбай, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.